Оның жасы бар болғаны 21-де. Бірақ соған қарамастан бүгінгі кейіпкеріміздің талантын тек отандастары ғана емес. Алыс жақын шетелдегі тыңдармандар да бірауыздан мойындап үлгерді. Шексіз, шетсіз, қазақ даласы секілді оның дауысы да солай зор. Орындау шеберлігі де әбден шыңдалған. Жан сырым бағдарламасының бүгінгі кейіпкері алтын дауысты ерекше талантты Димаш Құдайберген. Сәлеметсіз бе? Сәлемет. Рахмет. Қош келдіңіз. Ақтөбедегі Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық колледжді тәмамдаған Димаш бүгінде Астанадағы Шабыт өнер академиясының эстрада өнері факультетінде білімін ұштап жүр. Ол нағыз кәсіби мамандардан күнделікті дәріс алып, шеберлігін шыңдауда. Ал іргесі қаланғанына 20 жылға жуық уақыт болып қалған білім ошағында бар жағдай жасалған. Тағы бір айта кетерлігі, осы жерден түлеп ұшқан жастардың мыңға жоғы халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаты атанған. Қош келдіңіз. Рахмет. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Менің ұстазым Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, түрлі халықаралық байқаулардың жеңімпазы. Қазіргі осы барлық жеткен жетістігіме тікелей осы Майра апайымызға рахмет айтамыз. Саламатсыз ба? Өте қуаныштымын. Димашпен мен 2011 жылы таныстым. Осы республикалық жас қанат байқауында. Ол жерде мен Әрліғазы алқасында отырдым мүшесінде. Димаш сол 11 жылы жас қанаттың жүлдегері болды. Содан кейін, бір жылдан кейін Ақтөбеде колледжді аяқтап, осы біздің Қазақ ұлттық өнер университетіне бірінші курсына оқуға түсті. Димаш өте еңбекқор, халықтың алдына өзінің өнерін паш етуге дайын екенін көрсеткісі келетін сондай бір ерекше болатынын байқадым. Димаш, сұхбатымызды Шабыт өнер академиясында бастағанымыз бекер емес. Сіз үшін бұл жер екінші үйіңіздей, е? Әрине, бұл мен үшін ерекше жер. Өйткені өнер адамының шыңдалуы, өнер адамының дамуы, өсуі ол қалып нәрсе. Сол қалып нәрсеге бізді мейлінше биік деңгейде жеткізіп отырғаны осы керемет университетіміздің ұстаздары. Өз басым өзімді өте ерекше бір бақытты жан санаймын, өйткені осындай кереметте Зәулім сарайда, елордамыз Астанада кереметте Шабыт өнер университетінің студенті болу мен үшін үлкен бір бақыт. Және де Аллаға шүкіршілік ету керек. Тамаша, өзім кезінде бала кезінен бері сүйіп тыңдаған әншілерімнің бірі және бірегей Майра Тұрлыбек қызында оқып дәріс алып жатырмын қазіргіде. Және де оның үстіне біздің ректорымыз айта кеткеніміз жөн, бүкіл қазақ елінің мерейін бүкіл әлемдік ареналарды үстем етіп жүрген Айман Қожабек қызы
Мұса Қажаева әпкеміз. Осы қазіргі таңдағы жетістіктерім осы ұстаздарымның, біздің ректорымыздың арқасы деп білем. Енді осы шабытта оқып жатқан менде арман жоқ шығар. Бүгінде жап-жас әнші Димаш Құдайбергенді білмейтін жан кемде-кем, себебі ол бір күннің ішінде өзінің ғана емес, туған елінің де абыройын асқақтатып, айды аспаннан бірақ шығарды. Встречайте, поет Димаш Құдайберген, Казахстан. 2015 жыл, Беларусьтің Витебск қаласы. Эстрадалық ән орындаушылардың Славян базары халықаралық сайысы. 40-тан астам мемлекеттің өкілі қатысып, бақталастырған дүбірлі дода. Бүкіл әлем көз тіккен өнер бәйгесінде қазақ елінің бағы жанды. Кен диапазонды Димаш Құдайберген бас жүлдені жеңіп алып, жұрттың таңдайын қақтырды. Ну а теперь баллы Димаша. 10, 10, 10, 10, 8, 10, 9, 10, 9, 86 баллов. За 2 конкурсных дня 175. Димаш Құдайберген, Казахстан. Славян базарына деген жол осы қара шаңырақтан бастау алған болар. Ең алғашқы рет осыдан 5 шақты жыл бұрын 17 жасында Арман қуып Астанаға келіп, жас қанат байқауына қатысам. Содан жеңімпаз атанып, түрлі халықаралық байқауларға қатысып қайтамын. Ол жерде жеңімпаз боламын. Содан кейін ірі халықаралық байқауларға қонақ болып шақырыла бастаймын. Солардың бірі Шабыт халықаралық фестивалі. Соған жыл сайын қонақ болып шақырылып жүретін болатынмын. Және де күндердің бір күнде осы былтырғы халықаралық Шабыт фестиваліне қонақ есебінде гала концертте өнер көрсетемін. Сол кезде залда Қарлығаш Әбдікәрімқызы отыратын. Ол Славянский базардың Қазақстандағы өкілі. Сол кісілер енді оған дейін де айтып жүрген болатын, бірақ та ол кезде аса тең қойып қатсам деген оймен жүрмейтінмін. Өйткені өздеріңіз білесіздер, өте үлкен бүкіл әлемдік деңгейдегі байқау. Сол себептен оған қатысу үлкен бір жауапкершілікті талап ететін болды. Сол себептен әлі жаспын, әлі дайындалып көрейін деген ниетпен қатты аса мән бермей жүрген болатынмын. Бірақ та сол былтырғы Шабыт халықаралық фестивалінде қонақ болып өнер көрсеткеннен кейін Қарлығаш әпкеміз келіп, биыл Славянский базарға барайық деді. Опять метель, и мается былое темноте. Конкурстан оралғаннан кейін сіз көп сұхбаттарда төзімділігім арқылы жеңіске жеттім деп айтқан едіңіз. Солай ма? Бір байқауға қатысудың өзі ол үлкен психологиялық тұрғыдан ауыр келеді. Халықаралық байқау болмақ түгілі, тіпті қазақстандық жобалардың өзіне қатысқанда да, мысалы, Қазақстанда осы жас қанат сияқты байқауларда балалар өте қатты қобалжу үстінде жүреді. Оны өзім кезінде сол байқауларға қатысып, жеңгеннен кейін оның бәрін білемін, қалай болатынын. Сол себептен мен секілді жас тәжірибесі әлі аздау әншілерге оның үстіне бірнеше есе ауыр тиеді, сөздің шыны керек. Дәл осы байқауда Димаштың бағын халық әні «Дайдидау» ашты. Шығарманың шарықтау шегіне жеткен тұсындағы шырқыраған дауыс миллиондаған жүректерге жете білді.
Сахнада жан тәнін салғаны көрерменін бірден баурап алды. Жалпы бұл ретсе оның мұншалықты жоғары кәсіби біліктілік танытатындай жөні бар. Себебі Димаш Қазақстанның мәдениет қайраткерлері Қанат және Светлана Айтбаевтардың тұңғышы. 20 жылдан астам уақыттан бері өмірде де, өнерде де қол ұстасып, бірге келе жатқан ерлі зайыптылар әлі де ән ілімінен қол үзген емес. Ал осындай әкенің қанымен, ананың сүтімен берілген ұлы өнердің шығармашылық ортада өскен Димаштың дүбірлі додада топ жаруы заңдылық. Димаштың дара тұлға болып қалыптасуына әке шешесінен бөлек ата әжесі де көп ықпал еткен. Тұңғыш немересін бауырына басқан олар. Димаштың осы додада топ жаратынын сезген, әрі сенген. Ақтөбеде үйімде таңертең тұрсам, мамам, әжем ғой енді, бірақ мен мама деп айтам, таңертең намаз оқыған, күн сайын намаза Алла Тағаладан тілейтіні осы бала ұтып алсыншы, елдің абыройына бөленіп жүрсінші, елімізді қара бет қыла алмасыншы деп сондай тілектерін, дұғаларын Алладан сұраған. Таңертең тұрсам, мама жүреді уайымдап. Ылғи күн сайын уайымдап жүрді ол кісі. Содан кейін әлі есімде, көз алдымда. Мама бір күні қуанышты көңіл-күймен оянды да. Мен түс көрдім. Түсімде осындай жағдай болды деп, сол бір жақсы түс көрген, сол менің жеңісіме жорытқысы келіп отыр да. Сен жеңіске жетесің, мен аян көрдім деп. Тағы да бір түс көрді. Енді уайымды ойлап жүргеннен кейін. Бір жағынан сол сәтте мамам қатты аяп кеттім да, мен енді мені қоя берміз енді, бірақ енді үлкен кісі уайымда өзі қатысатын сияқты да. Содан кейінгі бір кездерім байқау бітеді. Байқау біткеннен кейін мен Астанаға келем. Астанада енді аяқ астынан түсірілімдер бәрі топ кеткеннен кейін сол шаруаларымды аяқтаймын да Ақтөбеге қарай келем үйге. Үйге кіре берісімен мама дейтін жылап еңіреп шығып, қуанышында шек жоқ енді. Сол себептен әрбір жасаған жұмыстарым, әрбір жетіп жатқан жеңістеріме ең басты себепкер ол әрине мен ата-анам. Мен сол кісілерді қуанту үшін жасап жатырмын. Соған тырысып жатырмын. Өнерлі де, өнегелі, әулеттен шыққан Димаштың әншілік жолды таңдауы таң қаларлық құбылыс емес. Ес білгелі сахнаны көріп өскен ол, тыңдарман қошеметінің қандай болатынында балалық шағында ұққан. Бала күніңіздегі бір қызықты оқиғаны айтып беріңізші. Менің бала кезім басқа адамдардың бала кезіне тіптен ұқсамайды деп айтуға болады. Өйткені мен есімді жиғалы сахнада жүрдім. 2 жасында ең алғашқы сахнаға шығып көрдім. Ақтөбеде бір конференция болып жатты. Сол кезде бір көрініс көрсету керек болатын. Сол көрініске бір қыз, кішкентай қыз, және де майка киіп алып, қолымда камазым бар, ойыншық. Мен шығып өтіп кету керек едім де. Мен сахнаға шығам. Сол кезден бастап халықтың қошеметіне әрқашанда құштар болып жүретін адам екенін сол кезде ақ көрінген болар деп ойлаймын. Сахнаға шыққаннан кейін халық қошемет көрсетіп бастайды. Мен ана жаққа әрі қарата сахнаның сыртына өтіп кетуді ұмытып кетемін. Тұрып аламын да, халыққа қараймын да ойнай бастаймын аудиториямен. Халық күліп жатады, мен оларға тілімді көрсетемін. Олар шапалақтап жатады, мен оларға дейтін андай бір кейбір жағдайларға бөлеймін да, көрермендерді.
олар дейтін мысқылдап күліп жатады. Енді 2 жасар баланың оқыс қылығы болмағанмен, енді бір еркелеген сияқты болып көрінгенмен, бір ыңғайсыз қимылдар жасаймын, бүйтіп ойнаймын ана кісілермен ше, залдағылармен. Залдағылар күліп жатыр, мен одан сайын еркелеп ана жерде ешкім мен сахнаны алып кете алмай жатыр. Өзге балалар секілді қымсынуды, тартыншақтап уялуды білмеген Димаш осылай әншілікке шындап ден қоя бастайды. Фортепиано мен вокалдан дәріс алған ол, кейін 2012 жылы жас орындаушылардың республикалық жас қанат байқауында бас жүлдегер. Шығыс базары халықаралық байқауында лауреат. Онан соң Мекин Азия халықаралық сайысында жеңімпаз атанды. Жақында ғана сіз еуропалық турдан елге оралдыңыз. Сол жайлы айтып берсеңіз? Еуропадағы концерттеріміз өте жоғары деңгейде өтті. Зал лық толы болды. Біздің Қазақ ұлттық өнер университетінің мұғалімдері мен студенттері бар, өнер көрсетіп келді. Солардың қатарында мақтанып қояйын, мен де бармын. Айман Қожабек қызы өзі залда отырды. Және де мен үшін бір ерекше, бір қуанышты сәт болғаны. Ең алғашқы қаламыз Словения болатын. Словенияда. Концерт, репетиция бітеді. Содан кейін сол концертный залда жұмыс жасап жүрген 2 апайымыз келеді. Sorry guy, you are winner in Славянский базар дегенде мен шалқымды түсіп қала жаздағым. Мәссаған деп шетелде енді танығанда өзімді құтты бір 4-5 секундқа Майкл Джексон сезініп қалдым. Өте бір қатты қуанып қалдым. Және де Австрияға да австриялық неміс бауырларымыз мен өнерімді жақсы көреді екен. 1-2 ауыз сол тілектерін білдірді. Сербияда да енді сөзін шыны керек, бұл ерекше бір қуаныш болды мен үшін. Сол себептен ең алдымен қуанғандағы себебім мені танығаннан бұрын сол енді сол Славянский базарда мен өнерімді көрген болса, сол қазақтың халық әнін де естіген болар дедім. Және де Австрияда да, Венада, Сербияда қазақтың әндері орындалғаннан кейін жүрегімді бір ерекше, бір керемет сезім кернеді. Димаш, продюсеріңіз бар ма? Менің продюсерім жоқ. Және де менің өмшемен продюсерім болмайды ешқашанда. Қазіргі таңда болмайды. Өйткені біреу осы әнді айт, мына киімді ки, осындай бағытпен жүр деп айтса, мен оны тыңдай алмайды екен. Жүректен шыққан қалауым қандай, сонымен ғана жүретін адаммын. Сол себептен сөзін шыны керек. Кезінде біреулер маған бүйтіп жүр, мынаны ки деп айтса, мен соған ренжіп қалатын едім де. Көбісі тыңдағанды ұнатпаймын. Сол себептен продюсермен жұмыс жасамаймын. Бірақ та дей тұрғанмен қазіргі таңда енді шақырып жатыр барлық жерлерге. Сол сахнада, эстрадада, халықаралық деңгейдегі сахналарда бой көрсетіп, елдің беделін тек қана жақсы жерінен көрсетуіме түрткі болып жүрген, ниеттес болып жүрген адамдар өте көп. Ол әрине менің ең басты демеушілік көрсетіп жүргенім. Моральдық тұрғыдан болсын, ата-анам, ұстаздарым, біздің ректорымыз, көптеген ағаларым, апаларым сол өнерде жүрген. Әншілікпен кәсіби тұрғыда айналыса бастаған Димаштың жеке өміріне қатысты да құрған өз жоспары бар.
Анасы мен әкесінің күнделікті өмірде ғана емес, өнерде де бір-біріне ажырамас серік болып келе жатқанын көріп өскен ол, болашақ жарының ең алдымен шығармашылық жолды құрметтей білгенін қалайды. Димаш, жүрегіңізді жаулаған жан бар ма? Әрине, ер азаматтың көңілінен, қиялынан шығатын қасында серігі болса, ол нұр үстінен нұр, ол үлкен бақыт. Өмірлік серігің сенің көңілінен шығып тұрса, менің ойымша, ол ең үлкен бақыттардың бірі. Енді жеке өмірім туралы ондай қатты аса көп айтқым келмейді. Бірақ та дегенмен қиялдағы ару деп айтып жатады ғой. Ол қандай болу керек? Ең алдымен биязы болу керек, қазақы болу керек. Қарапайым болу керек. Және де оның үстіне ата-анамды сыйлау керек деп ойлаймын. Ұзақ уақыт музыкамен ешбір кедергісіз айналысуым, ол менің таңдаған жарыма байланысты. Түсіністікпен қарайтын, бала-шағамды жақсы тәрбие беріп, ата-анама қуаныш сыйлап отыратын жар табатын болсам, мен өз творчествоммен ешбір уайымсыз, қиындықсыз айналысып жүре берер едім. Шыны керек өнер адамдары отбасын құруға асықпайды. Ал сіз ше? Мысалы, өзімнің ата-анамды айтып кеткім келеді. Және де енді олар екеуі де әнші болғаннан кейін, олар екеуі де біледі. Ал бірақ та әнші емес апамыз, Оқпан ағамыздың әйелі, Айған апа. Білет шығарсыз Айған апамызды. Қанша жерден Оқпан ағамызға дейтін, әр қашанда бір дейтін творчестволық подъем деп жатады, соған жету үшін бәрін салып отырады ол кісі. Барынша көмектесіп отырады. Барынша үйдің берекетін, үйдің шаңырақтың байлығын, рухани байлығын сол кісі сақтап отырады деп айтқым келеді. Сол себептен Оқпан ағамыз да, Болат та, Фарида да творчествомен ешбір кедергісіз айналысып жатқан жайы бар. Гастрольге жүріп тұрады. Әрқашанда өзінің жеке шығармашылық кештерін беретін кезде Оқпан аға Айған апа жүгіреді, мысалы. Біздің семьямыздың жан достары ең үлкен мысал осы Айған апамыз. Сондай өнерді түсінетін жар тапса, өнер адамының, өнерде жүрген ер жігіттің ең үлкен жетістіктерінің бірі болады ол. Славян базары Димаш үшін соңғы сайыс емес. Ол енді Евровидение байқауына қатысып, бағын сынап көрмекші. Қазір үлкен дайындық үстінде. Бүгінде алдыңызға қойған басты мақсат міндеттеріңіз қандай? Әлі талай еңбек етіледі. Байқау біткеннен кейін Евровидение қатысып келсем, онымен ғана тоқтап қалмайсыз. Байқау біткеннен кейін өзіңнің жеке шығармашылық кештерімен шығатын боласың бүкіл әлем бойынша. Сол себептен қазақтың халық әндерін бүкіл әлемге тыңдататын кез сол кезде болады деп ойлаймын. Өзіңіз ойлап қарасаңызшы, егер Евровидение қатысып жатсақ, жеңіске жетіп жатсақ, қазақтың әнімен, қазақ тілінде, қазақтың иесі, қазақтың колориті шығатын туындымен бүкіл әлемді дүр сілкіндірсек, ол керемет. Сол себептен қазіргі таңда екінші мәрте арманыма жетуге атсалысып жүрмін. Деген қойған мақсаттардың бірі қазір осы. Алдағы 5 жылда не болатын, оны тек бір Алла біледі. Алла қаласа 5 жылдың ішінде мен өзімді әлем бойынша жеке шығармашылық кеш беріп жүргенімді көремін. Мақсаты айқын, арманы асқақ Димаш Құдайбергеннің алдағы жоспары осылай. Тағы бір дүбірлі додаға дайындалып жатқан оның басты көздегені қазақ өнерін әлемге паш ету.
Ал улуттук мәдениетимизди улуктоо Димаштын колунан келеді. Себеби анын боюнда табигат берген талант пен ата-ана тәрбиесі мен дарыган тектилик пен шеберлик бар. Сан кыйлы саналган